Ақтөбедегі төтенше жағдайға байланысты ел аумағындағы барлық әскери бөлімшелер күшейтілген тәртіпке көшті. Ал қанды оқиға болған өңірдің өзінде лаңкестікке қарсы операция режимі енгізілді. Мұндай шешім қару-жарақ дүкендері мен ұлттық ұланға жасалған шабуылдардан кейін қабылданды. Ішкі істер органдары 4 қаскөйдің көзін жойып, тағы 7-ін қамауға алды. Оқиғаның жай-жапсарын тілшіміз Дариға Ташенова баяндайды. Жексенбі Ақтөбе үшін ойранмен өтті. Күллі жұртты дүрліктірген қанды оқиға Паллада және Пантера қару-жарақ дүкендеріндегі атыстан басталды. Ондағы екі адамды жер жастандырған қаскөйлер іле-шала жолаушылар автобусын басып алып, ішіндегі адамдарды түсіріп, ұлттық ұлан ғимаратының қақпасын бұзып кірген. Онда да лаң салғандар үш әскери қызметкерді мерт қылды. 2,5-ның беті шамасында осы как раз осы Пантера магазинінің қасында тұрам почти. Сол машинамен келе жатқанда алдымда жолдың көлденең бір 9-й маршрут болып жана автобус тұрған, соның ішінен жана ішіндегі адамдары қашып маған қарай шапқасын, мен екі жағынан көрдім, сосын милициялар атқылап жатқан сол Пантераға қарай. Содан басталып көрдім де, сосын артқа шейін кейін жолдан бұрылып арт жаққа тоқтап қарадым. Атыстан жарақат алғандар да аз емес. Оларды қабылдаған ауруханалардың бірі 13 адамның жеткізілгенін айтады. Адамдар бізге травматологиялық бекет арқылы жіберілді. Барлығы 13 адам түсті. 11-і қазір стационарда жатыр. Ал жеңіл жарақат алғандарын үйлеріне жібердік. Пациенттердің арасында құрсақ қуысы, жамбасы жарақаттанғандар бар. Қалыптасқан жағдайға байланысты облыс әкімі Бердібек Сапарбаев мәлімдеме жасап, халыққа аса сақ болуды ескертті. Күдік туғызған азаматтарды байқаған жағдайда ішкі істер органдарына хабарласуға шақырды. Ақтөбеліктердің сақтық танытуларын сұраймыз. Күмәнді тұлғаларды байқасаңыздар, 102 номері арқылы ішкі істер органдарына шұғыл түрде хабарлау қажет. Құрметті жерлестер, сіздерден сабырлық танытуларыңызды сұраймыз. Жоспарлы антитеррористік операциялар жүргізілуде. Жағдайдың бақылауда екендігін сендіреміз. Қазіргі кезде ахуал тұрақты. Халықты шошытқан оқиғамен жағаласып, әлеуметтік желілерде Ақтөбедегі атыс шабыс деген атаумен бейне жазбалар да қаптап кетті. Еліміздің құқық қорғау органдары оның бәріне бірде сене бермеуді ескертеді. Бұл роликтер бір ай бұрын қалада түсірілген Спецназ және Арлан атты сериалдарының жарнамасы болып шықты. Сюжеттік желілердің сонымен қатар көшедегі қаруланған бір топ адамдардың автокөліктің люгінен автоматтан оқ жаудырған бейнероликтерін актерлар әлеуметтік желілерде жарнамалық мақсатта жарияланған. Ал атыстан кейін ел аумағындағы барлық әскери бөлімшелер күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Қазір жараланғандардың нақты саны әлі анықталуда. Дариға Ташенова, Елена Устимович, 24 KZ.